Меншік Мәметов атындағы Урал халықаралық әуежайында амбулифт пайда болды. Қызмет көрсету сапасын арттыру мақсатында сатып алынған құрылғы 6 адамға дейін қызмет көрсете алады. Толығырақ алдағы сюжетте. Маншик Маметов атындағы халықаралық әуежайда арбаға таңылған жандар үшін жаңа амбулифт техникасы сатып алынды. Маншик Маметов атындағы халықаралық әуежайда амбулифт іске қосылды. Бұл дегеніңіз мүмкіндігі шектеулі жандарды аэропорт ғимаратынан ұшаққа дейін әкелетін арнайы қондырғы. Сала өкілдерінің айтуы бойынша бұл қызметті пайдалану үшін арнайы өтініш жазу керек. Естеріңізге сала кетеміз, бұл мәселе осыдан бір жыл бұрын облыстық мәслихаттың кезекті сессиясында көтерілген еді. Оплату задержка рейса произошла. Менің мүмкіндігім шектеулі. Осыдан бірер жыл бұрын түрік еліне ота жасатуға барғанымда Ақтау арқылы ұштым. Әуежай ғимаратында ешқандай жағдай жоқ. Түрік елінде рейске кешігіп қалдым. Амбулифтің өзі удай қымбат. Маған өз елімде жағдай жасалмағанда шетел қайдан жағдай жасайды? Бұған көңіл бөлетін уақыт жетті емес пе? Техниканың 1,5 метрден бастап 6 метр биіктікке дейін көтерілетін мүмкіндігі бар. Және кез келген ұшаққа ыңғайлы деп жасалған. Жеделсаты әуежай қаражатына алынған. Недавно получили новую технику, это амбулифт. Бұған дейін әуежай қызметкерлері арбаға таңылған жандарды ұшаққа көтеріп кіргізетін. Енді мұндай қолайсыздық жойылды. Бір сөзбен айтқанда, енді ол қызметті жеделсаты орындайды. Өте қолайлы. Тіпті ұшатын күнінде ертерек өтініш берсеңіз, құрылғы қызмет көрсетеді. 6 адамға дейін көтере алады және сат ішінде арнайы арбалар бар. Енді осы жеделсатымен ұшаққа бір уақытта мүмкіндігі шектеулі 6 адамды мінгізуге мүмкіндік бар. Әрине, оларға міндет түрде көмекші мамандар жәрдем көрсетеді. Жалпы бұл амбулифт 1000 келіге дейінгі салмақты көтере алады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.